Ақтөбе облысында нан өнімдерін дайындап сату ісін тұрақты жолға қойған отбасы көпшілікке үлгі болып отыр. Шағын ауылдан салған наубайхана қазір көрші елді мекендерді де нанмен қамтамасыз етеді. Мемлекеттік қолдау шарасы аясында бизнес бастаған көпбалалы жанұя бұнымен де шектеліп қалмақ емес. 10 литр суға 15 келі ұн саламыз, 175 грамм. Айгүл Тойбазарова наубайхана салынғалы бері тыным тапқан емес. Нан пісіру үшін күн сайын кешкі уақытта осында келіп, түнімен жүздеген бөлке нан дайындайды. Себебі таңда осы Есетбатыр ауылы мен 36 шақырым қашықтықтағы Тоқмансай елді мекенінің дүкендеріне өнім жетуі тиіс. Сондықтан жолдас екеуі таң атқанша нан пісіреді. Мен жұмыссыз 18 жыл үйде отырдым. Балдарымыз бар, болашағын ойлап осындай кәсіп аштық. Ары қарай енді дамытамыз деп ойлаймыз. 9-да келемін кеште. Сиырым бар, сиыр сауам. Балдарым шай тамағын беремін. Сосын осы жаққа келеміз жолдасымыз екеуміз. Бүйтіп нан аштым. Нан 2 сағатта ашиды. Ертесіне сағат 10-дарда қайтам үйге. Нан таратам, нанды піскесін. Біздер қалай ашылдық, бізге келді ол бәрі. Нандарың қол жетімді деп батондарың 130 теңге, нан 100 теңге. Крайниктің килограмы 800 теңге. Ерлі зайыпты наубайхана ашпастан бұрын кәсіпкерлікті дамытуға арнаған мемлекеттік бағдарлама аясында бір айлық курстан өтті. Кейін 500 мың теңге көлеміндегі қайтарымсыз грантқа қол жеткізді. Қаражатқа 20 бас қой алып, 2 жыл бағып көбейткен. Сөйтіп биыл сатып наубайхана салды. Ал қажетті жабдықтарды алу үшін отбасылық кәсіп иелеріне арзандатылған несие бөлінген. Нәтижесінде бүгінде мұнда күніне 400 бөлкеге дейін нан пісіріледі. Пайыз есебінде өте тиімді. 6 миллион алдық, 6 миллион 600 қылып қайтарамыз. Ондай көп не емес, үлкен пайызды сумма емес, мемлекеттің жақсы гранттар беріліп жатыр. Көтерілем деген адамдарға бұл әрине керемет мүмкіндік. Отбасылық кәсіпті дөңгелетіп әкеткен ерлі зайыпты 4 бала тәрбиелеп отыр. Оларды ата-анасына көмектесуді әдетке айналдырған. Енді таяу жылдары мал сою кешені мен тұшпара цехын іске қосуды көздеп отыр. Сөйтіп Есетбатыр ауылында мал сату ісін де бір ізге түсірмек ойда. Ал соңғы 2 жылда бұл елді мекенде 7 адам грант ұтып алып кәсіп бастаған. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе облысы, хабар 24.